Бүгін бір жан жақтан келген ағайындардың бәрі ойлап отқан шығар. Бұна бір халықаралық той қандай дәрежеде өтер екен деп. Біз өзіміз ұлтымыздың дәстүріміз, біздің қадір-қасиетімізді білдіретіндей керемет кезең. Біздің барлық дәстүр мынау керемет мынау үлкен қары үйде қары дейміз ғой, біз осындай қары үйде бабаларымыз өсіп өнген ұрпақты сақтап қалған осындай бір қары үйде қазір той өтіп жатыр. Ал енді ол кісілердің ойында, ол кісілердің пікірінде, ол кісілердің жадында қалатын не? Біздің әр қимылымыз, әр осы жасап жатқан қызметіміз, тойымыз олар бүкіл еліне барып айтатын дүние. Сондықтан мынау қадірлі ағайын, бүгінгі екі жастың Алла жолын ашып қылсын, бақ қарасын, қадірлі арысын, әулер қолдасын. Біздің батыр бабаларымыздың ұрпақтары, текті елдің ұрпағымыз, сол тектілігімізді жасап, қадір қасиетіміз жоймай, осы балапандардың болашағы ойлап жүрген азаматтарымыз бәріміз сондықтан болашағы жарқын болсын, өссін, өнсін, бақ береке бастарынан кетпесін, жаманшылық өтпесін, заман жақсылыққа қарай беттесін. Әумин дейік. Әумин аға, сыпатаңыз қолы болсын. Ардақты ағайындар, мінекей Аманбай әкеміз жақсылап керемет қылып батасын берді. Батаңыз қолы болсын, аға, асықпаңыз. Құр қолға бата жүрмейді дейді, той иелер тарапынан Аманбай әкеміздің иығына шапа және шапалақ. Біздің мынау дәстүр бойынша құдамызға әкеген астанадан әкеген шапанымыз бар еді. Соны құданы ортаға шақырып тіл білетін азамат бар ма? Шақырып шапан жауып жүрейік. Бәрекелді Базарбай ағам қайда? Базарбай ағам арнайы біздің аяулы келініміздің асқар тәуекесі Александр құдамызды тойдың төріне алып шықса, нұр үстіне нұр болады, ардақты ағайындар. Құдан алып берейікші ортаға. Рахмет. Нұртай қайда, Нұртай? Нұртай қайда, Нұртай? Құданы ортаға алып бере ғой. Аға, Александр құдамызға қол соғып қошым өтірі қой, ардақты ағайындар. Құданы Нұртай өзінің керемет қамын түсіндіріп қой, бұл қазақтың салт дәстүрі. Ассалаумағалейкум. Қалайсыздар, амансыздар ма? Той құтты болсын. Неге артына келіңіз? Қадірлі құда, онасын ата не, шапан не, шапан кигізем сізге. Ескендір құда. Қайдар. Такой шапан кигізем. Айтшы? Айтым айтым. Айтым ба? Рахмет, айтып түсіндіріп отыр, ол кісіде түсіндіріп отыр. Шапан қайда? Шапан қайда? Болмаса Аманбай ағам үстіндегі шапан шешіп кигізеді қазір. Шапан шешіп кигіземіз бе? Сөйтейікші. Нағыз қазақтың дарханшылығы даладай деген осы ғой, шапан ауырмайсыздар. Қошеметтер ғой ардақты ағай. Рахмет. Рахмет, құрсын, Наполеон қосақ болды ғой кісі. Кішкен былайынан кигізіңіз. О! Аманбай әкемізге Алланың нұры жаусын, ардақты ағайындар. Көрдіңіздер ғой. Бір естелікке суретке түс. Алса, нұр үстінде нұр болады. Бұл Аманбай ағамның бірінші шапаны құдаға, екінші шапаны да кеп. Нұртай ана құданың үстіндегі шапаны ала тұр. Сіздің енді алтынмен аппалған деген. Құдамызға тағы да шапан иығына қосып қойыңыздар. Енді керемет болды, Аманбай ағам. Той құтты болсын. Алпамыз біз, бауыржанбыз, батырмыз,
тілге келсе мөдірмейтін ақынбыз. Қошқарбаев, Рахымжан Түртүркен, Берлин менен құда болып жатырмыз. Жарасады тойдымамда сәніміз, жарасынды жақсыларға жанымыз, құдағы мен құдағыларды құрметтеп, Шынапсын деп бұл, шынапсын көтерек бәріміз деп бұл, шынапсын жоқ. Қымызда көтерек бәріміз. Мұна ем соңында, ану мен сыр толқып аққан дария, екі өзенге арал теңіз жария, махаббатым мәңгілікті болсын деп, қос аққуым сәкен менен мария. Рахмет. Алдыңыз тұржыңыз, Аманбай аға той құтты болсын, құданыңызды құттап қойыңыз. Мінекей, рахмет Нұртай құданы тойдың төріне жайғастыруға рұқсат. Әкелеріміз бен аналарымыздың бірақ тілегін тыңдайық, назарларыңызды бермен қарай аударыңыздар. Той құтты болсын келіңіздер. Аллаға шүкір, бүгін бір керемет арқа жылға көптен бер кездеспеген ағайындар бас қосып жатырмыз. Бәрі себебі мына екі жас Сәкен мен Мария баламыз бен келініміздің арқасында. Сонау ат арылтып, ат шаршатып, сонау Германияда келіп отырған құдалардың, құдағылардың, құдашалардың құрметіне міне бас қосып жатырмыз. Әдетті бізде әулет үлкен бәйтерек сияқты үлкен дарақ, содан өскен, өліп өскен ұрпақтар, құда жержаттар, егер бәрін жинаса, бүкіл Қазақстанның мынау шаңырағына қадымғыдай жиналатындай мүмкіндігіміз бар, бірақ соның мүмкіндігі бар кісілер келіп отыр, аталарына рахмет келген ағайындарға. Мынау енді осы әулеттің үлкен анасы десе болады ортамызда. Найманның, Великий Найманның қызы, ақ қыз, мына құдағиы, жаңағы Александрдың, Ескендірдің құдағиы, үлкен құдағиы, ақ қызға содан бастасақ сөзді. Міне. Қадірлі тойшы қауым, мына той бәрімізге құтты болсын. Әр ата-ананың бұл жаңағы үкілеген үміті ғой, ұлын ұлдай, қызын қыздай, отаны өзіменен жаңағы шаңырақ біткен. Мына шаңырақтары құтты болсын Базарбай мен Жұмагүлдің. Бақытты баянды өмір сүрсін. Біз мынау жаңағы Божбан деген ел боламыз. Мен осы елге келім болып түскеніме мінекей 50 жылға таялып қалыпты. Сол 50 жылдың ішінде Құдайға шүкір ұлды болып жатырмыз, қызды болып жатырмыз. Осы Божбандардың әулетін көбейтіп жатырмыз. Божбан деген өзі жаңа шуасы халық болады. Баяғыда бір кісі шүйін тарқатыпты дейді. Сөйтіп жаңағы елдің бәріне, әй бәрі арық болды ма десе, әй жуасы божған жоғын қой деп айтады дейді. Сөйтсе біреу шауып келатыр дейді ана жақтан. Атты қалды, қоңыр атты қалды, атты қалды, мен қалдым деп, жаңағы үш үлесті бір өзі алып кеткен екен. Сонда жуасы қалып бұл божбандар өздері. Құдайға шүкір мінекей балалар аяқтанып жатыр. Осылардың барлығы кеше ғана өзіміздің аяғымыздың оралып жүрген бала еді. Шүкір Құдайға мінекей шаңырақтығып барлығы мінекей кісі болып, ел болып, мына ел мен елді таныстырып жатыр. Ынтымағымызды көрсетіп, осы тойға бізде жаңағы алыс жақыннан келдік. Жаңағы айтты ғой, ынтымағымды көрсете жүр, дұшпанның аяғын тартсын деп. Сол күн осы күн болап деп есептеймін, сол өзіміздің барымызды, өзіміздің ниетімізді білдірейін деп келді осы тойға. Той тойға ұласын, балалар бақытты болсын, үбірлі шүбірлі болсын, Алла берерінен тамбасын, бақ болсын, қыдырды арысын. Ассалаумағалейкум, тойшығалым. Енді мынау мен үлкен ағамын жесем сөйледі бәрі дейді, маған сесе қара жоқ. Ал құда құдағы, Германиядан келген құда құдағы, төрге шыққандары құтты болсын. Привет, Қазақстан! Үлкен Қазақстаннан привет! Бұлар енді бұл, өнім баяғы айтқан екі ортаның елшісі болады. Осы менің бәрінің демеушісі болатын, дәріс айтқан келді. Мына үлкен Германия мен Қазақстанның біріктіріп осындай күлгін жайына осында той жасап отыр. Бәрі ғана мына Жұмагүлге
Құрметті қалайық, бүгін бір керемет, керемет тойдың куәсі болып отырмыз. Сәкен айналайын, сонау алыс елден ат терлетіп, келін алып келіп отырсың, құсын құтты болсын. Денің сау болсын. Кезінде мен мына Базарбайда деп біздің Қызылордада еркісіні тәте деп айтады. Сол неден таңбай тәте дей берейін. Осы Базарбайда деп мен Жұмағұлдың махаббаттарына куә болған Базарбайда деп менің класстың руководителім, сол кездегі класс жетекшім еді. Сол кездер сол 78-ші жыл еді. 78-ші жыл болу керек. Міне тойларыңыз құтты болсын, өсіп өндіңіздер. Сәкен қосағы мен қосағар, келіні керемет үйдің керегесі алтын болады дейді. Сол міні алыстан келіні келіп, сол үйдің керегесі алтын болсын, шаңырағы бейін болсын, кереге мұнау ішінде балаларын көп болсын. Анау жаңағы алыс елдің несіне бағынып, заңына бағынып, біреуге кеу демей, қазақтың санын сол жақта тұратын болсаң, сонда көбейт, осында тұратын болсаң, осында көбейт. Өзі бөніп, махаббаттарың мәңгілік болсын. Дендерің сау, бастарың аман болсын. Әр қашан құрметті ағайын тек қана тойда жолға. Тойымыз азаймасын. Ал ағалар, сіздерге денсаулық. Міне сіздердің тойларыңыз. Елден ерекше үлкен той болып жатыр. Той тойға ұласа берсін. Деніміз сау, басымыз аман болсын. Жайлы онда жүрген жүрген бағы қой, дос келді деп жасам жатыр анық той. Бірінші рет көріп тұрсын сен оны. Нағыз қазақ осы мұны танып қой деп нағы құда жүрдетір қайтамыз. Енді Алла мұны қалқаралық той болып отыр үлкен той. Мұны енді бұған мән беріліп жатыр. Мұны келген қонақтар ойнаңыздар, күліңіздер, емен жарқын отырыңыздар. Астың да уақыты болып қалған екен, асты күтірге болмайды. Жақсы, мұны, той-той болады.